Қарағанды облысында. Шымкентте 31 азамат полицейлердің қылмыстық қудалауынан босатылды. Прокурорлық тексеріс барысында олардың тергеу ғимаратында 13 сағаттан артық уақыт босқа отырған анықталған. Яғни полиция қызметкерлері оларды тергеуге әкелгенімен қылмысқа қатыстылығын нақтылау әрекеттерін жүргізбеген. Осыған байланысты 27 лауазым иесі әкімшілік жазаға тартылды жалпы қылмыстық істер бойынша. Азаптауларды болдырмау мақсатында прокуратура 3 алгоритм бойынша әрекет етіп жатыр. Ұсталған адамдардан жауап алу, бұлтартпау шарасын қолдану немесе ұзарту, айыптау актісін табыс ету прокурорлардың қатысуымен жүргізіліп келеді. Сондай ақ тергеу ғимараттары бейнебақылау камераларымен жабдықталып отыр. Жалпы қала аумағында 3917 бейнекамера тергеу органдарының ғимараттарына орналастырылды. Бұл жерде бүкіл бейнежазбалары толығымен сақталады. Және де соның ішінде 22 камерамен адамдардың шоғырланатын жерлер біз қашықтықтан планшет арқылы бақылауға мүмкіндік жасалып отыр.